кез келген ескі үйді оп-оңай жаңартуға болады. Ол үшін оны тиімді жолмен басқарып, күтіммен пайдалану керек. Әрі бұған тұрғындардың өздері немқұрайлы қарамауы тиіс. Бұған Ақмола облысы Атбасар қаласындағы бір үйдің тұрғындары 300-де көз жеткізді. Онда Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы мен Қазақстан Республикасы үкіметінің бірлескен жобасының гранттық бағдарламасы аясында пилоттық жоба жүзеге асырылған еді. Сәулет, құрылыс және жылжымайтын мүлік саласындағы ең өзекті мәліметтер шаршы метр бағдарламасында. Мына 70 пәтерлі үйдің тұрғанына 40 жыл толды. Осынша жыл ішінде шатырынан бастап жер төлесі, қасбеттері, ішкі терезелер мен қабырғалары, электр желілеріне дейін айтарлықтай тозып кеткен. Сөйтсе оны жөндеп, қолайлы жағдайда тұратындай етіп, бастапқы қалпына келтіруге болады екен. Ол үшін бар болғаны тұрғындардың өздері жағдайға немқұрайлы қарамай, бастамашыл болып, ортақ мүлік пен қаражатты басқаруға белсенді қатысуы керек екен. Бұл үй 1981 жылы тұрғызылған. Ол кооперативті үй болған еді. Бірақ өкінішке қарай 90-шы жылдары жылу болмай, көптеген қазандықтар жұмыс істемей қалған кезде осы үйде жылусыз қалды. Сосын үйдің тұрғындары жертөлеге екі қазандық орнатты. Соның арқасында көптеген жылдар бойы жақсы жағдайда тұрды. Жылы болды, сумен де қамтылып тұрды. Дегенмен бәрінің де өз уақыты келеді ғой. Сол сияқты бұл үйде ақыр соңында ескірді. Алдымен сыртқы келбеті тоза бастады. Сосын ішкі жағы да көмескі тарта бастады. Сосын жертөледегі қазандықты да қауіпсіз деуге келмеді. Әлбетте жұрт қоныс аударып жатты. Оның жалғыз ғана шешімі болды. Мәселені өз бетінше шешу. Тұрғындар ақылдаса келе, қайтадан орталық жылыту желісіне қосылатын болды. Әрине, бұл қазандықты ұстап тұруға көп ақша кетті. Көмір, басқа да керек жарақ алдық дегендей. Сөйтіп, үй тұрғындарын жинап ақылдастық. Нәтижесінде мынадай шешімге келдік. Жергілікті әкімдікке шығып, орталық жылу қазандығына қосылуға болады деген қолымызға мынадай құжаттарды алдық. Оған мердігерді де тауып, келісім шарт жасастық. Осының бәріне өзіміз жүгірдік. Артынша әрбір отбасынан ақша жинадық. Барлығы тиын тебеніне дейін есептеліп қойған еді. Сөйтіп арасы 4 айдың ішінде мердігерге бізде көмектесіп 1 шақырым құбырды жүргіздік. Осылайша бірігіп, ортақ мәселелерді барлығы бірге жұмыла шешу тұрғындарға кейін көп пайдасын тигізді. Олар Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы мен үкіметтің бірлескен жобасының гранттық бағдарламасына қатысты. Былтыр Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы Қазақстан үкіметімен бірге пәтер иелерін тұрғын үй қорын, яғни ортақ мүлікті басқару мен жаңғыртуға қатысты қолдау білдіретін гранттық бағдарламаны жүзеге асырды. Онда коммерциялық емес ұйымдардан жалпы саны 20-дан астам әртүрлі өтініш қаралды. Ал ПИК коммерциялық емес ұйымдардың бірі де бірегейі екені бәріне жақсы белгілі. Қорытындысында байқау бойынша іріктеуде Петропавл, Павлодар, Нұрсұлтан мен Атбасар және Шымкенттен 12 жоба іріктеліп алынды. Соның ішінде Атбасар қаласында жүзеге асырған жобамыз осы гранттық бағдарлама бойынша жүзеге асырылған типтік жобаның жарқын мысалы. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы қоғамның барлық тап өкілдерімен бірлесе және әрбір адамның өмір сүру сапасының жақсаруына апаратын өсімді қолдап, ынталандыра отырып, дағдарысқа төтеп бере алу үшін елдердің мемлекет ретінде қалыптасуына көмек көрсетеді. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы 170-ден аса ел аумағында жұмыс істей отырып, адамдардың барынша толыққанды өмір сүруі мен мемлекеттің беріктігін арттыруға септігін тигізетіндей жаһандық мәселелерді көтеріп, оны шешу жолдарын ұсынады. Гранттық байқауға қатысқысы келген үміткер үйлердің қатары көп болды. Бірақ олардың көпшілігіне шатырын, терезесін, жылыту жүйесін ауыстыру, немесе жөндеу сияқты тек жеңіл-желпі жұмыстар жасауға жетеді. Ал мына 5 қабатты үйде соның бәрі болды. Тұрғындар үшін грант олардың үйін құтқарып қалғандай. Бұл 1981 жылы салынған қарапайым 5 қабатты үй. Бұл үйдің жалпы жағдайын кешенді түрде жақсарту бойынша жөндеу жұмыстары жүргізілді. Кіреберістері, үйдің қасбеті жөнделіп, жарықтандыру мен байланыс жерлері ауыстырылды. Басқа да жұмыстар жасалды. Қорытындысында аз ғана қаражатқа қанша қыруар жұмыс атқаруға болатынын көрсететіндей жақсы үлгі алдық. Оған 12 миллион теңге кетті. Үйдің энерготиімділігін арттыру тұрғысынан келгенде өте сәтті атқарылған іс болды.
болды. Тұрғындардың үйдің қажеттіліктеріне деп қалтасынан кететін ақшасы азайды. Жылу шығыны да төмендеді. Қоршау, кіреберістің терезелері, тамбурлар мен есіктердің жағдайы жақсарып қалды. Жоба талаптарының бірі жөндеуді бірге қаржыландыру керек болды. Сөйтіп шатырдың жөндеу ақысын тұрғындар төледі. Сонымен бірге үй маңайындағы аумақты да көгалдандыру бойынша жұмыстар атқарылды. Пәтер иелері мұнда да зор көмегін тигізді. Біз грантты ұтып алған кезде оны біреу түсінді, біреу түсінбеді. Ал нағыз жұмыс басталған кезде барлығы келіп, не істеліп жатқанын көріп, жұрт оған өте жақсы көзқарас танытты. Кім қолынан не келеді сонысымен көмектесті. Қандай көмек керек деп бірдеңесін көтерісіп қолғабыс етті. Әуелде қиындау болған, артынша жұрт үйренісіп, түсіністікпен қарады. Үйдің жаңарып шыға келгені тұрғындардың көңіл күйіне де әсер етті. Себебі көп нәрсе тұрмыс жағдайына байланысты. Сол үйдің жақсаруының өзі көп жағдайда онда тұрып жатқандардың қалауымен еңбек еткеніне байланысты екенін пилоттық жоба көрсетті. Дегенмен мәселені негізінен қаржылық қолдау шешті. Тұрғындардың көңілі толады. Бәлкім үйіміз ең керемет үй деген аталымды жеңіп алғанды шығар. Барлығы қолпаштап жатыр. Сенбілікке шығып аумақты өзіміз жинастырамыз. Сол берілген қаражатты жұмсап жатырмыз. Үйді күтіп баптауды жалғастыра береміз. Оны үнемі жалғастырып отыру керек. Бізге жақсы көзқараста. Қандай бастамалар көтеріп жатсақ та қолдап отырады. Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы біз үшін үлкен жұмыс бітірді. Оның грантын ұтып алып, үйдің сыртын, балкондарды жөндедік, кіреберістерде пластикалық терезелер салдық, жарықтандырып, камера орнатып, енді міне балалар алаңқайы пайда болды. Мұның бәрі даму бағдарламасының бізге берген ақшасына жасалды. Ал әкімдік бізге осы балалар алаңын жасауға көмектесті. Сосын мына тұрған кішкентай сәулет қалыптарын жасауға да көмектесті. Пилоттық жобаға қатысу үшін өзіндік талаптарға сай болу керек болды. Бастамашыл тұрғындар тобының болуы, шынымен жөндеу қажеттігі және қалыптасқан мәселелерді шешуге әкімдіктің көмек көрсетуге дайындығы. Ең басты талап ол пәтер иелерінің келісімі керек болды. Өйткені жоба бір адамның мойнына жүктелмеу керек. Егер тұрғындардың өздері жөндеуді қаласа, онда жұмысты да өздері атқаруы тиіс. Және жобаның тағы бір ерекшелігі Атбасарда Ангел қоғамдық қоры үкіметтік емес ұйымы шешуші рөл атқарды. Бұл қоғамдық ұйым Атбасар жұртына жақсы танымал. Сондықтан біз грантты беріп отырғандар бұл қоғамдық ұйымның қойылған тапсырманы бүкіл жобаның басты идеологы ретінде ойда жағдай атқарып беретініне еш шүбә келтірмедік. Оған деп бөлінген қаржының есебін сұрап отыратын болдық. Себебі біз оған өте қатал қарадық. Жалпы алғанда жоба қорытындылары бойынша біз бөлінген қаражаттың 100% игерілгенін көріп отырмыз және сапалы игерілген. Енді сол жобаның осы үй бойынша ғана емес, бүкіл қала бойынша нәтижелерін көріп отырмыз. Пәтер иелеріне толығымен қарайтын тұрғын үйдің күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізудің нәтижесінде үйдің энергия тиімділігі артты. Өрт шығу қаупі төмендеді. Эстетикалық келбеті жақсарды. Электр қуатының шығыны азайды. Үй аумағы көгалдандырылды. Тұрмысқа қолайлы температура қалыптасты. Жобаны жүзеге асырудағы ең маңызды әсерлерінің бірі көп пәтерлі үйдің тұрғындары ортақ мүлікті бірлесе басқаруға жұмылдырылды. Олардың үйдің тиімді иелері ретіндегі жауапкершілігі артты. Ең бастысы осы жобаны қолдауға бүкіл тұрғындар бір кісідей атсалысты. Жөндеу жұмыстарын жүргізетін мердігерді тұрғындардың өздері таңдағанын қаладық. Бояудың түсін техникалық шешімдеріне дейін өздері таңдасын дедік. Әлбетте, соңғы шешімді қабылдар шақта ақыл кеңес беріп отырған арнайы мамандар болды. Қандай жұмыстар атқарылды десеңіз, үйдің қасбеті жөнделді. Бұған дейін олар шатырды жөндеп, кіреберістегі бүкіл электр сымдарын ауыстырды. Бүкіл электр есептегіш құралдарын кіреберіске шығарды. Бейне камералар орнатты. Ақыр соңында ауланы да жөнге келтірді. Ойын алаңқайын да тазалап берді. Сонымен қоса, кіреберістегі бүкіл терезелерді пластик түріне жаңартты. Бұл жоба біздің өзге тұрғындарымызға үлгі болып, олар да бір кісідей жиналып, үйлерін қалыпқа келтірсін деген ниетпен жасалып отыр.